Сен оны әлі де сағынасың ба? Әлі де сағынасың ба дейсің ба? Иә, солай. Мен оны әлі де қатты сағынам. Білесің ба? Өйткені ол менің жүрегімнің жүрегі ғой. Сол үшін де жүректегі нәрсе ешқашан еш уақытта өшпейді. Десе де, бұл өмірде ештеме де мәңгілік емес екен. Ерте ме кеш пе барлық нәрсе аяқталады екен. Тек қана аяқталмайтын нәрсе біздің сол күндерге деген сағынышымыз бен шексіз махаббатымыз ғана аяқталмайды екен. Сағыныш ол өткен күндердің бізге қалдырған ең тамаша естелік екен. Сондықтан да әрине мен оны әрқашан әр уақыт сағынам. Неге сағынбасқа? Себебі өмірімнің ең тамаша, көңілді, ләззатты шақтары онымен бірге өткен. Ол екеуміздің әрдайым әңгімелесетін, сырласатын сәттеріміз, сағынышпен кездесіп мұңдасатын сәттеріміз мен үшін өткен күндерімдегі ең баға жетпес байлығым. Менің ол күндерім сонымен мәнді және мағыналы болған. Сол үшін де ол менің бүгінгі сағынышымның ең басты тақырыбы. Ал бүгінгі күнде мен ұйықтасам да, оянсам да, отырсам да, тұрсам да, оның сол бір күлімсіреген жарқын бейнесі менің жанарымның ішінде әрқашан мен сенің жаныңдамын дегендей мен мұндалап тұрады. Бәлкім ол екеуміздің жүрегіміз бір-бірімен егіз болғандықтан шығар. Ал ол мені дәл осылай сағынам екен, иә. Сағындың ба сен мені, жұлдыздары келгелі, қанатымнан табылар сағыныштың емдері. Сағындың ба сен мені, көктемдерек бергелі, қараттарға шығу шек, қызғалдағын тергелі. Елесі боп табылдың, арман қуған шағымның, оралмасын білемін бағымның. Сағындың ба сен мені, мен де сені